Қазақстандықтарды қол жетімді баспанамен қамту ісі биылдан бастап нұрлы жер бағдарламасы арқылы жүзеге асады. Елбасы тапсырмасына сай таяудағы 15 жыл ішінде 1,5 миллион отбасы үйлі баранды болу керек. Осы орайда бағдарламаның оңтүстік облыстағы орындалу деңгейі қандай? Өзекті тақырып Нұр Отан партиясының облыстық филиалы ұйымдастырған қоғамдық тыңдауда талқыланды. Бағдарламаға тұрғын үй нарығын қолдаудың кешенді шаралары енгізілген. Бұл еліміздің құрылыс саласын дамытуға жаңа серпін бермек. Түстікте нұрлы жер тұрғын үй құрылысы бағдарламасы аясында барлық қаржыландыру көздері арқылы 226 көп қабатты үйдің құрылысы жүріп жатыр. 99 үй облыстық бюджет есебінен салынуда. Жыл соңына дейін 115 үйді пайдалануға беріледі деген жоспар бар. Нұрлы жер бағдарламасы аясында Шымкент қаласы бойынша қазіргі таңда тұрғын үй қатынастар бөлімінде кезекте тіркелген 32 мыңнан асық азаматтар тұрғын үймен қамтылады деп жоспарлап отырмыз. Бұл бағдарлама аясында салынған үйлер кредиттік несие негізінде және арендалық қорын ұлғайту мақсатында тұрғын үймен қамтылады. Кредиттік несие негізінде тұрғын үй құрылыс жинақ банкісі арқылы салынған үйлердің құрылыс бөлімімен салынған үйлердің 50% тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшыларына беріледі, 50% кезектегі тұрған азаматтарға. Жиын қорытындысы бойынша барлық әкімдер республикалық бюджеттен сатып алу құқығынсыз арендалық тұрғын үй құрылысын қаржыландыру мен инженерлік инфрақұрылым жүргізуге өтінімдерін ұсынды. Қазіргі таңда бірыңғай сәулет стилінде дербес тұрғын үйдің пилоттық жобасының құрылысына жер телімін дайындау жұмыстары жүргізілуде. Ақмарал Күмжасарова, Талғат Елеубеков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.